Қазақстанда әркім маңызды. Бүгін халық санағының жаппай аралау кезеңі басталды. Оған облыстан 500-ден астам, қала бойынша 150 интервьюер атсалысуда. Мамандар әдеттегідей үй-үйді аралап, тұрғындарға сұрақ қояды. Алынған мәлімет арнайы планшетке енгізіледі. Науқан жайлы толығырақ тілші тарқатсын. Қанша адам тұрады? Пәтер қай жылы салынды? Неше бөлмелі? Бұл науқан барысында тұрғындарға қойылатын сұрақтардың бір парасы ғана. Сауалдардың жалпы саны 60-тан асады. Қалалықтардың көбісі жұмыста болғандықтан жауап алуға интервьюерлер кешкі 6-да барады. Ал демалыс күндері жұмысты таңертеңнен бастайды екен. Укрытие тип помещения используемого для проживания. Получается, у вас трехквартирный дом больше. Халық санағының бірінші, екінші кезеңі көпке созылмайтын. Енді жаппай аралауда сауалдардың барлығына жауап беріп, оларды планшетке енгізу біраз уақытты алады. Азаматтардың кейбірі науқанға қатысуға құлық танытпайтын тәрізді. Тіпті есікті ашпайтындары да кездеседі. Түсіністікпен қарайтындары да бар. Перепись были, да, вопросов было мало. Халық санағынан алғаш рет өтіп тұрған жоқпын. Дегенмен алдыңғы жылдары сұрақтардың саны аз, әрі түсінікті болатын. Бүгінгі сауалдарға қарап, таң қалғаным рас. Үй жайлы үтір нүктеге дейін сұрастырды. Егер тұрғындар санақтан онлайн өткен болса, аты жөні планшетте көрсетіледі. Яғни сауалдарға жауап бермейді. Жалпы әр маманға 833 адамнан берілген. Бүгін Дмитрий Шерстовтың алғашқы жұмыс күні. Бірінші күні қобалжып тұрғанын жасырмады. Мен Қозыбаев университетінде оқимын. Досым халық санағына кадр жиналып жатқанын айтты. Уақытымды пайдалы әрі тиімді өткізу үшін бағымды сынап көрейін дедім. Жұмысқа кіріспес бұрын бақылаушы нұсқаушы мамандар барлығын түсіндірді. Маған 2 учаске берілді. Жалпы жаппай аралау кезеңінде облыстан 576, қала бойынша 150 интервьюер тартылған. Қала бойынша 34 нұсқаушы учаскелер орналастырылды. Ол үлкен сауда орталықтарында көбінесе. Бұлардың жұмыс уақыт режимін газет баспаларында және sanak.gov.sayt'ın ресурсынан көре аласыздар. Облыс бойынша қабылданған нұсқаушы бақылаушылардың саны 79, қала бойынша 30 адам. Яғни интервьюерлер мен нұсқаушы бақылаушыларды қабылдау әлі де жалғасуда. Науқан 30-шы қазанға дейін созылады. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.